Ақтөбе облысының Кеңқияқ және Шұбарши ауылдарында тәуелсіздік күні қарсаңында екі спорт кешені мен бір мектеп ашылды. Темір ауданының Кеңқияқ ауылындағы бұл нысанның құрылысына бюджеттен 270 миллион теңге бөлінген. Кешенде күрес, баскетбол және волейболмен айналысуға болады. Сондай-ақ жаттығу залы жасақталған, дәл осындай спорт кешені көршілес Шұбарши ауылында да ашылды. Сондай-ақ 320 орынға шақталған мектеп пайдалануға берілді. Ғимараттың жалпы аумағы 5000 шаршы метрден асады. Жанында 60 орындық интернаты да бар. Осыған дейінгі бос, яғни залдарды айналысып жүрдік, спорт комплексімізде, ескі залымызда. Жәнінде футбол, баскетбол, волейбол, күрес сынды спорт түрлерімен айналысып жатып қалды. Қазіргі осы зал көз қуантады, қуаныштымыз осыны залға келіп атқанымызға. Бұнда енді басысы балаларға тек барлық жағдай жасалған, тек жаттығу жасау керек, ерінбеу керек.